Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Жаңалықтардан көретіндеріңіз. Аймағымызда мемлекеттік қызметкерлердің көпшілігі мемлекеттік тілді білмейді. Кезінде өнімін Бұхара жаппай тұтынған Қарағанды аяқ киім фабрикасы қайта іске қосылды. Өз жұмыс берушінің кесірінен жұмысқа жарамсыз болып қалған қарағандылық азаматқа қатысты сот үкімін өзгеріссіз қалдырды. Балқаш қаласындағы Санвит Нұрстрой кәсіпорнында жарақат алған 23 жастағы Ерлан компаниядан моральдық шығын ретінде 3 миллион теңгені өндіруді талап еткен. Неге екені белгісіз, сот ол соманы бар жоғы 1 миллионға дейін қысқартыпты. Жүрегі қан жылаған ана мүгедек атанған баласына қараста сот шешіммен мүлдем келіспейді. Талай жауапты органдардың табалдырған тоздырған ана әділдікті соттан күткен еді. Алайда олардың бұрынғы жұмыс берушілерінен зардапшыларының моральдық шығын ретінде сұраған 3 миллион теңге ақшаларын екі есе қысқартты. Сол үкіммен толықтай келіспей отырған азаматтың жақыны бұл қаражат Ерланның алып жатқан еміне де жетпейді дейді. Балам енді Трамбалған кезде уже бас сүйектер сынған, мені жарақат қалып, беттері, мұрындарын бәрі, тыныс алатын органдары. Қуығы жарылған күні бүгінге дейін сол катетерменен кіші дәретке шығады. Енді травмасы көп баланың уже не түйме, өмір бойы мүгедек болып қалды ғой балам. Қазір уже адамның уже өлген адамға 1 миллион өндіреді. Баланың келешек болашағы жоқ па? Сот неге қарамай отыр, мен соны түсінбеймін. Еске сала кетейік, жұмыс берушілердің кесірінен бір жыл бойы төсекке таңылып жатқан Ерлан үстіне Қазақмыс корпорациясы өндірісінің өзінің міндетіне келмейтін жұмыстарды орындаған кезінде үлкен құбыр құлап түскен. Бірнеше күрделі оталарды басынан кешірген азамат бедеулікке тап болған. Жұмыс берушілер осы күнге дейін бақыр тиында бермеген көрінеді. Талай жағдайы нашар уже. Астанада екі рет күрделі операциядан өтті. Одан кейін мен уже платныйда частный клиника Астераға бардым. Онда бір рет операция өтті. Қазір екінші операцияға ақша таба алмай отырмын. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда мемлекеттік қызметкерлердің көпшілігі мемлекеттік тілді білмейді. Тілдерді дамыту департаментінің тест жүргізу нәтижесінде шенеуніктер тілінің жұтаңдығы байқалған. Осы себепті ұйымдастырушылар саны барда сапасы жоқ сабаздардың елімізге адал қызмет етуі де екі талай дейді. Снижается, снижено производство сырья для производства катанки, как в своем отчете корпорация биржи металлов составляла. Тіл комитетінің шешімімен қазтест жүйесі енгізіліп, бағалау сынағы жүргізілуде. Тесттің шарты 5 түрлі топқа бөлініп есептеледі. Тілдерді дамыту басқармасының сынақ жүргізу нәтижесінде облыс әкімінің аппараты, 19 облыстық басқарма, 13 аудан қала әкімшіліктері мен 10 департаменттің мамандары қамтылған. Әзірге барлығы 2585 қызметкер сынақ тапсырған. Аймақ бойынша мемлекеттік тілді осы жандардың 0,6% ғана жоғары деңгейде білетіндігі анықталды. Ұйымдастырушылар бұл жағдай елімізде онан қалды облыста қазақ тіліне деген немқұрайлылықтың шегіне жеткендігін көрсетеді дейді. Тұрмасы бойынша А корпусы негізгі шешім қабылдайтын тұлғалардың барлығына біліктілік талабының ішінде мемлекеттік тілді білу енгізіліп отыр. Ал әр қарай бірте-бірте осы талап жетіліп күшейе түседі. Сол себептен де ол жаңағы біздің мемлекеттік тілдің толыққанды мемлекеттік деңгейге жетуіне қадам жүйелі және дабырасыз, айқайшусыз жасалуда. Срок наказания стать лишением свободы. Из них удовлетворено 11 фактов. На 1 января 2014 года. Тест тапсыруда бағалау қарапайым жоғары деңгей аралығында 5 топқа бөлінеді. Басқарма тарапынан тілді дұрыс меңгере алмағандар міндетті түрде оқытылады. Сонымен қатар ұлттық тестілеу орталығы ақылы түрде сынақ тапсырып, өткендерге сертификаттар беру шарасын ұсынуда. Министрліктің белгілеген межесі бойынша мемлекеттік қызметкерлер орта деңгейде тілді білуі міндеттелмек. Тест нәтижесінде шенеуніктер қала бойынша 3% ғана жақсы, облыс әкімінің аппараты 1,2% ғана жоғары деңгейде тапсырған. Вот недавно встречу провели, именно пригласили представителей торгового центра крупных. Егер біз 17 жылы меже 80%-ға жеткізу болса, мемлекеттік тілді меңгергендердің пайыз үлесін біздің Қарағанды облысындағы қазір жағдай аса мәз емес. Жаңа мемлекеттік қызметкерлердің, тек қана мемлекеттік қызметкерлердің қазіргі күні шамамен 40% ғана
орта деңгейде мемлекеттік тілді меңгерген. Ел азаматтарының ағымдағы жылы 80-2025 жылы 95%-на мемлекеттік тілді білу міндеттелмек. Алайда бүгінгі көрсеткіш ол межеге жетуді тағы кейінге шегереме деген қауіп бар. Аймағымызда негізгі ресми жиындар, әкімшілік өткізген шаралардың барлығы тек ресми тілде өткізіп келеді. Бұл жағдай осы күйінде қалатын болса, бүгінде ресей саясаткерлерінің шатпақтары Қарағанды аймағына да әсер етпей қоймайды. Жаңабек Нарев, Айтын Жақан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Ал Қазбек би ауданының әкімшілігі ұлыстың ұлы күні қарсаңында мүмкіндігі шектеулі жандармен кездесті. Аудан басшысы Рүстем Қабжанов Наурыз мейрамына орай үміт еркін мүгедектер қоғамының балаларына сыйлықтарды табыстады. Ал қаламыздың бірнеше ірі сауда орындарының өкілдері жарым жандарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Үміт мүгедектер қоғамы жүздеген мүмкіндігі шектеулі жандардың сенімін оятып, денсаулықтарын жақсартуға зор септігін тигізуде. Бұндағы мүгедек балаларды мейрамымен құттықтаған Қазбек би ауданының әкімі Рүстем Қабжанов бүлдіршіндерге арнайы сыйлықтарын табыстады. В сфере деятельности, конечно, акимата входит. Әкімдіктің міндетіне әлеуметтік мәселелер шешу жатады. Біздің аймағымызда көптеген балалар үйі, қоғамдық қорлар бар. Солардың бірі үміт қоғамдық қоры. Осы аудандағы басқа жерлердегі балалар осында келеді. Мүгедек балалар тек әкімшіліктегілердің ғана емес, сонымен бірге қаламыздың кәсібиелерінің де басты назарында. Қол ашық кәсіпкерлер де балғындарға түрлі түсті сыйлықтарын ала келіп, қуанышқа бөледі. Үміт қоғамына алғысын білдірген Нұрболат Ғабидет бұл жердегі абзал жандардың көмегімен сөйлеуді үйренгенін айтады. Я хожу в чисто комет. Мен үміт қорына келем. Осында маған ұнайды. Біз циркқа, киноға, театрға барамыз. Барлығына алғыс айтамын. Ал Қазбек би ауданының әкімдігі мүгедек балаларға және олардың ата-аналарына көмек көрсету үшін бар күшін жұмсайтынын тілге тиек етті. Тіпті осындай шараларды жиі ұйымдастырып тұруына да сендірді. Талғат Қалиұлы, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстың бас полицейі халық алдында есеп берді. Ішкі істер департаменті басшысының баяндамасын тыңдауға әкімшілік қызметкерлері мен Нұр Отан партиясының мүшелері келді. Кешілер мәдениет сарайында өткен кездесуде жергілікті тұрғындар көкейдегі сұрақтарын қойып, тиісті жауаптарды алды. Қоғамдағы тәртіп пен сақтық шараларын жіті назарда қадағалап отыратын ішкі істер департаменті басшылығы атқарылған істер мен келешектегі жоспарларын талқылады. Бұл жиында тәртібі тастай полиция қызметкерлері елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан 2050 жолдауына да тоқталып өтті. Халық алдында есеп берген Мергенбай Жаппаровтың айтуынша басты міндет халық сеніміне кіру. Осы жолдауында бірінші ішкі істер бөліміне қойған тапсырмасы бұл халықтың доверие дейді ғой, халықтың сенімі. Сондықтан біз бұл осы Қарағанды қаласынан биыл бастайық деп отыр. Каждый осы Қарағанды осы бойынша
әр елді мекенде осында есеп береміз. Ішкі істер департамент не істеп жатыр, не істелмей жатыр. Қазақтың, халықтың несін, мұқтажын естіп, осыған қарсы осыны болдыртпау саласында осында жұмыс істеуге біз күш салып жатырмыз. Осында сол. Егемен еліміздің қауіпсіздігі үшін өмір мен өлімнің арасында жүретін қауіпсіздік қызметкерлерінің қоғамда атқарар рөлі зор. Адал еңбек пен адамгершіліктен аттап артық қадам баспауға ант қабылдаудан бастау алатын шенділер жұмысының мақсаты ел тыныштығын сақтау. Жыл соңындағы екі саладан құралған әмбебап полицейлердің жұмысы өз нәтижесін беріп жатқанын басшылықта тілге тиек етті. Полицияның екі саланың қосылуына осы өзіңіз бір жылдың аяғына бастап біз жұмыс істеп жатырмыз. Енді осы 1990-ның статистикасы бойынша мына қылмыстың көшеде общественный стадий орталықтарда қылмыстың саны күрт төмендеп келе жатыр. Мас күйінде көлік айдау немесе қасақана қылмыс жасауда орын алатын келеңсіз оқиғалар жиі кездеседі. Ерлан Намықов қылмыстардың алдын алу нәтижесін былайша сараптады. Учаскелік полиция инспекторлары мен қылмыстарды алдын алу жұмыстарын жүргізу нәтижесінде бұрын сотты болғандармен жасалған қылмыстар 15.9%, мас күйінде жасалған қылмыстары 45.5%, жасөспірімдер жасалған қылмыстары 9.1% азайған. Қылмыстың алдын алу мен тез ашылуына қолдау ретінде Ислам Мусин қала тұрғындары мен құқық қорғау органдарын бірлесе жұмыс істеуге шақырды. Біздің жұмыс қаланың тұрғындары мен пәтер иелерінің кооперативі төрағалары мен кәсіпорын және мемлекеттердің басшыларымен қажетті қарым-қатынас тиісті нәтижеге ие болар деп ойлаймын. Сөзімнің соңында оңтүстік шығыс полиция бөлімінің кезекші бөлімінің телефондары 40-78-70-40-78-71 екен ескерткім келіп отыр. Қаламыздың барлық құқық қорғау органдарының басшылары бас қосқан жиын өз нәтижесін берді. Отырыс барысында сөз алған қала тұрғындары да басшылықтың атқарар қызметіне сенім артты. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қаламызда КАЗ Клаб жастары отырысы өтті. Жиынға жастармен жұмыс жөніндегі орталық қызметкерлер қатысты. Наурыз мейрамына қарсы ұйымдастырылған шарада ұлттық өнеріміз бен дәстүрімізді дәріптеу басты тақырып болды. Мақсат Бисенаев толығырақ. Айына бір мәрте өткізілетін КАЗ Клаб жастар отырысы ерікті сұхбат нысанында өтеді. Іс-шараға 40-қа жуық адам қатысты. Қаламыздың ардагерлер кеңесі де осы жиынның қонағы болды. Мемлекеттік тілді насихаттау мен үйренуге ынталандыру клуб модераторының басты мақсаты. Бұл клубтың негізгі мақсаты өзге ұлт өкілдерінің жастарының қазақ тіліне деген қызығушылығын арттыру. Бұл отырыс клубтың отырысында біз қазақ тілін оқытудың жаттанды әдіс-тәсілдерін бәрін тысқары қойып, жаңаша әдіс-тәсілдерді қолдануға тырысамыз. Мәселен, бейнероликтер көрсету, ойын форматындағы түрлі сөздерді жаттау әдістерін өткіземіз. Қазақ тіліне серпіліс беріп отырған отырыс аясында өзге ұлт өкілдерінің жастары да атсалысуда. Қазақ мәдениетінің салт-дәстүрі мен тілін, дінін ұлықтауға арналған игі шара жастарымыздың сауатын ашуға біршама септігін тигізуде. Ұлы тағамыз Наурыз көжейінде назардан тыс қалдырмаған клуб мүшелері ұлттық құндылықтарымызды дәріптеуді де ұмытпады. Қарағанды қаласының әкімдігінің қолдауымен жастармен жұмыс жөніндегі орталығы Гоголь атындағы кітапханамен бірге отырып, Наурыз мерекесінің қарсаңында КАЗ Клаб жастар клубының осы жылдағы алғашқы отырысын ұйымдастырып отыр. Басты мақсаты жастардың арасында мемлекеттік тілді үйренуді таныстыру және қазақ халқының салт-дәстүрі мен мәдениетін таныстыру болып табылады. Отырыс соңы қатысушылар арасында сауалнама жүргізумен аяқталды. Шараға қатысушылар ынталандыру мақсатында маусым аяғында дипломмен және естелік сыйлықтармен марапатталмақ. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Мағжан Жұмабаев атындағы нөмірі 39-шы мектепте отбасылық толағай сайысы өткізілді. Мектеп ұжымы спорттық шараны қаламыздың 80 жылдық мерейтойына сонымен бірге ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне орайластырылыпты. Отбасылық жарысқа қатысуға ниет білдіргендер 24 қатысушы сайысқа қызығушылық танытты. Мағжан Жұмабаев атындағы мектеп гимназиядағы спортшы жанұялар арасында отбасылық сайыс ұйымдастырылды. Онда 8 отбасы 4 жанұядан жалын және жігер атты 2 топқа бөлініп сайысты. Шараға қатысқан оқушылардың ата-аналары да белсенділік танытты. Айбат Шаймерден таэквондодан Қарағанды облыстық біріншілігінде өз салмағында чемпион болған ата-анасы да спортқа бейім жандар. Біз енді отбасымызбен салауатты өмір салтын ұстанамыз. Осы шараға қатысуға келіп отырмыз бүгін.
біздің сынымызда әртүрлі шаралар өтіп тұрады. Дыш сынымыз өте үйімшіл. Толағай отбасылық сайысына жалпы 24 қатысушы, әр отбасыдан 3 адамнан сынға түсті. Спорттық ойындарда жылдам қимыл мен шеберлік, жарыстың ретіне қарай тез бейімделу, ептілік сияқты қасиеттер ескерілді. Ақтық мәреде жеңіске жеткен Сәбит Жұмәділов бастаған жігер тобы болды. Ерсұлтан Шалабаевтың ата-анасы Жұмәділовтер спортқа шебер номинациясын жеңіп алды. Семьялық топ жарыс спартакиадасына қатысып отырмыз. Еліміздің елбасымыздың стратегиясы, 2050 стратегиясы бойынша спорт даму күшіне қазір көп көңіл бөлінген, сондықтан осында семьялық спартакиада қатысып, оның ішінде ұлымыздың мұғалімі Гүлсара Қабардекеев осының бәрін ұйымдастыратын сол кісіге рахмет біріншіден. Мағжан Жұмабаев атындағы мектеп-гимназия қаламыздағы алдыңғы қатарлы мектептердің бірі. Ұжым осындай спорттық мерекелік шараларды жиі ұйымдастырып тұрады дейді мектептің тәрбиесінің меңгерушісі. Бұл сайысқа толағай сайысы болғандықтан, ата-аналар мен балалар арасындағы болғандықтан, бұл сайысқа ол ата-анасының, яғни әкем, шешем және мен деген бақытпен ата-анасы және баласы қатысады. Олар белгіленген осы ішіндегі шарттар бойынша өзінің мәресінен өтеді жаңағы. Сосын жетістіктерге жеткендері марапатқа ие болады. Наурыз бен шаһарымыздың 80 жылдығына орай елбасының мәңгілік ел саясатын қолдау мақсатында ұйымдастырылған сайыс игі үрдістерге ұйытқы болмақ. Ата-аналар мен мектеп ұжымының бірлесе жұмыс істеуі оқушылардың да саналы азамат болуына ықпал жасайды дейді ұстаздар қауымы. Жаңабек Нарф, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кезінде өнімін Бұхара жаппай тұтынған Қарағанды аяқ киім фабрикасы қайта іске қосылды. Үш жылдан бері жаңғыртылып, іске асқан жеңіл кәсіпорын Кеншілер аймағында біреу ғана екенін ерекше атап өту керек. Дәуірінде дәурені жайнап тұрған тұсында жылына 3 миллион жұп аяқ киім шығаратын болған. Алайда қуаттылығынан кетсе де, бүгінде цехтің арнаулы мамандары әр ауысымда 800 жұп аяқ киім шығаруды жоспарлауда. Жаңадан құрылған өндірісте 53 адам қызмет істесе, оның тең жартысы тәжірибесі жоғары мамандар көрінеді. Бұл бірлестік үнемі жаңа қадамдар жасап, халық қажеттілігін жетілдіріп келеді. Әр ауысым сайын 300 жұп аяқ киім шығаратын цех біздің облысымызда жалғыз. Жалпы аталмыш фабрика дамудың үстінде болғандықтан тек облыс көлемінде емес, Қазақстан бойынша тұтынушы қарастыруда. Біз де Қарағандымен шектелмей, Қазақстанның түкпір-түкпіріне өніміз жеткізгіміз келеді. Басты жоспарымызда осы. Мен өмір бойы өндірісте жұмыс істеген соң, бұл жұмыстың қыр-сырына қанықпын. Әр жылда жаңа жабдықтар сатып аламыз. Әлемнің соңғы моделіндегі тігін машинасымен жұмысшыларын қамтамасыз еткен директор аяқ киімнің сұранысы жоғарламай тұрғаны қымбаттығы деп ақталды. Алайда олардың мемлекеттік тапсырыспен тігіп арнайы шығарған тауарлары қала базарларындағы шетелдік аяқ киімінің жанында жібесе алмай жүр. Оның себебі арзан әрі көп шетелдік тауардың қасында біздің отандық өнімдеріміздің тұтынушының көңілінен шыға алмайтыны тағы бар. Бұл былғары етіктердің құны екінің бірінің қалтасын көтермегенімен сапасы жоғары көрінеді. Заманауи үлгіде Нина Рунс жоғары оқу орнын бітірісімен аяқ киім фабрикасына жұмысқа тұрған. Содан бері осы салада 40 жыл еңбек етіп келеді. Айтуынша, етіктердің көбі жұмысшыларға арналғандықтан сызуға еш қиындық туындатпайды. Мен 70-ші жылдары келдім бұл фабрикаға, дәл осы жерде орналасқан. Иә, осыдан ауқымды болғаны рас, десе де біздің цех еш қалыс қалып жатқаны жоқ. Тұрақты клиенттеріміз де баршылық. Тапсырыспен аяқ киім үлгілерін сыздыратындары да болады. Мұнда кезінде аяқ киім фабрикасының өзінің оқу комбинаты болса дағы маман тапшылығы сезілген көрінеді. Ал бүгінде цехтің басты жоспары жұмыс орнын 200 кісіге көбейту болып отыр. Былғары етіктердің сапасы әр мезгілдің талабына толықтай жауап беруін қадағалау үстінде. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тұрғындардың назарына ағымдағы айдың 27-сі күні Бейбітшілік бульвары 39-шы мекенжайы бойынша Қарағанды қаласы әкімдігінің үлкен залында ашық есік күн өткізіледі. Сағат 09:00-ден 12:00-ге дейін әлеуметтік қамту, коммуналдық қызмет көрсету, тұрғын үй беру, жолаушылар көлігі, автожолдардың жағдайы, байланыс, кондоминиум нысандарын тіркеу, тұрғын үй бөлу және оны күтіп ұстау, қаланы абаттандыру, жерді пайдалану құқықтық мәселелер, аса қажетті тауарларға бағаны өсіруге жол бермеу мәселелері бойынша кеңес алуға болады.
Бүгінгі айтарымыз осы. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуын ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар үзілсек.